Doctor Messer. Мен пидің арасындағы шешімдерді табу керек. Мынау теңсіздіктің мен пи арасындағы бірлік шеңбер синусқа не осы сәйкес келе ма, екі осы сәйкес келе ма? Егер осы минус тұбырасында үш бөлінген екі, ол екі осынан төмен болады, шамамен мына жақта болады. Енді осы минус тұбырасында үш бөлінген екіге тең болатын игрегі шеңберінің бойынан нүктелер табамыз. Ол біреу және мынау екеу болады. Мынау не алдыңдар? Көрініп отыр ма, тақтаға қарап отырсыңдар ма? Бізде синус 2x осы минус 3 бөлінген 2-ден қандай болу керек? Үлкен болу керек. Үлкен болатын болса, яғни ол синус негізі минус 1 мен 1-дің арасында жату керек, ал ол қазіргі біздің жағдайда минус 1 арасында 3 бөлінген 2 мен 1-дің арасында жатады деген сөз. Мынаяқта, иә? Сағат тілімен қарайтын болсақ, мынау А нүктесі, мынау Б нүктесі. А нүктесінен Б нүктесіне дейін не істеу керек? Ауысу керек мынау бұрыш. Мына жақтан былай қарай. Енді мынау А нүктесіне қандай бұрыш сәйкес келеді, соны тауып аламыз. Синус қанша градуста минус тұрасында үш бөлінген екіге тең? Минус 60 градус. Мынаны минус 60 градус дейік. А-ға қандай нүкте сәйкес келеді? Минус 60 градус, ол радианмен минус пи бөлінген 3. Онда мынау 180, оған пи бөлінген 3 қоссақ қанша болады? Пиға пи бөлінген 3 қоссақ. Пиға пи бөлінген 3-ті қоссақ. 4 пи бөлінген 3 болады. Я 180-ге 240 қой. 240 ол 60 қоссақтың 4-теуі. 4 пи бөлінген 3-ке дейін. Сонда бізде 2x. Минус пи бөлінген 3-тен 4 пи бөлінген 3-ке дейін осы арқылы жату керек. X не істейміз? X негізінде периодын қосып жіберейік бірден. Минус пи бөлінген 3 плюс 2 пен 2x кішінеместен 4 пи бөлінген 3 қосылған 2 пен. N тиісті зетке. Арға ен теңсіздіктің екі жағын не істейміз? Екке бөлеміз. Қанша болады? Қосылған пен. X. Кішіне істейміз қанша? Екі пи бөлеген. Пен. Дұрыс. Н тиісті Z. Яғни мынау екі бұрыштың арасында жату керек. Бірақ бізге шектеу беріп тұр ғой, минус пи мен пидің арасында жатқан тап деп, солай ма? Н-нің орнына қоймай деп отырамыз қазір. Осы мынау екі бұрышты, мынау екі бұрышты, мынау бірлік шеңбердің бойында табайық. Минус пи бөлінген 6, ол минус 30 градус, тура жартысы болады, иә, былай. Қандай болады ғой? Ал 2 пи бөлінген 3 2 пи бөлінген 3, 120 градус, яғни мынау бұрыштың тура жартысы. Мынаны ары қарай жалғастырамыз ғой былай. 120 градус. Мынау 60 градус болды. Негізінде мынау 60 градус сәл байырақ болу керек қой былай. 90-ға жақын болады да былай. Бұл мейлі. Мынау бір түрдің бойында жатады мынау екеуі. Сонда бізде мынау бұрыштан
мынаны а бір нүктесі дейік, мынаны б бір нүктесі дейік. А бір нүктесінен б бір нүктесіне дейін бару керек. Екіге бөлгеннен кейін. Міне мынау, мынау доға, мынау доға. Яғни мынау бұрыштан мынау бұрышқа дейін. Мынау бұрыштан мынау бұрышқа дейін. Мынау шешім болып тұр, ә қазір. Таза мынау теңсіздіктің шешімі. Яғни минус пи бөлінген 6-дан 2 пи бөлінген 3-ке дейін. Яғни минус 30 градустан 120 градусқа дейін. Түсінікті ғой ол. Бізге енді, бізге минус пи-дан пи-ға дейінгі шешім сатып отыр ғой. Минус пи, ол мынау. Бетіп келетін бұрыш минус пи. Ал плюс пи, ол мынау. Сонда минус пи-дан плюс пи-ға дейінгі шешім ол. Осы бір абороттың, бір айналымның шешімі ғой. Ол как раз осы минус пи бөлінген 6-тан 2 пи бөлінген 3-ке дейінгі осы бір шешім болады. Сонда былайша айтқанда n тең 0 болған жағдайда ол. Басқа кез керек емес. Басқа кез керек емес. Сонда бізге периодтың керегі жоқ бұл жерде. Түсінікті ма? Екінші рет айналатын болса, ол уже минус пи мен пи арасында жатпайды. Осы арасында қаласаңыз ғой. Иә. Бір шеңбердің ішінде қаласаңыз. Иә, бір шеңбердің ішінде. Минус пи бөлінген 6-тан 2 пи бөлінген 3-ке дейін. Егер мынандай сұрақ тура осы жерде қазір минус пи-дан пи-ға дейін емес, мынау шартты біз былай деп түрлендіретін болсақ. Нөлден пи-ға дейін дейік. Ол кезде сонда нөлден 120 градусқа дейін болма? Нөлден 120 градусқа дейін болады, дұрыс айтасың. Ол кезде мынау нөл мен пи-дің арасында болса, мынау минус пи бөлінген 6-ды мынау теріс сан алынбайды да, ол кезде нөлден мынау б1-ге дейін ғана болады. Мынау шарт болса екісі тиісті. Онда жаңа маржан айтып отқандай нөлден 2 пи бөлінген 3-ке дейін болады деп. Иә, жауап мынау, есептің жауабы мынау болады. Мен қосымша сұрақ қойып отқаным мынау. Жоқ, бізге тек қана 0 мен 2 пи, 0 мен пидің арасында ғана шешім тапты жатыр ғой. Енді қосымша тағы сұрақ, мынау екінші жағдай дейді. Үшінші жағдай, жаңа сендер айтып отқан, x тиісті болса 0 мен 2 пидің арасында. Жоқ, мынау жауап болатын болса, мынау минус болып кетеді ғой. Минус кірмейді ғой. Жоқ, минус пи бөлінген 6-тан 2 пи бөлінген 3-ке дейін ба? Жоқ, қайтсам. Біреуің айтыңдаршы. Минус пи бөлінген 6-дан. Жоқ. Нөлден 20-дан. Иә. Одан 20-дан бастап, пи бөлінген 6 ба ғой? Иә. Одан 2 пи яғни қос жерге. Маған жауабын айтыңдар. Нөлден 20-ға дейін бас, нөлден 300. Иә? Сол 0 бастап, 0 градустан бастап. 360 градус. Яғни 0-ден бастап бір айналым. Сосын 360 градус келеді былай. Сонай ма? Енді мынау көптен қиылыс қаламыз. 0 мен 2 пи. Жауапты 0-ден 120 градусқа дейін бірігу, дұрыс айтасың, 330 градустан 360 градус.
Өйткені мынау 330 градус қой, бір рет айналып келсе. Мынаны 360 қоссаң 330 градус болады. И 360 градусқа дейін. Мынау түсінікті ма мына жер? Мынау егер x 0 мен 360 градусына. А? 0-нен x-ке бөлінген 3-ке дейін, 11-ке бөлінген 6-тан x-ке дейін. Мен сама 0-ден 2π бөлінген 3-ке дейін 11π бөлінген 6-тан 2π дейін 11π бөлінген 6-тан 2π дейін. Иә. Бұл жерде периодтың керек жоқ, өйткені бізде 0 мен 2π-нің арасында жатқан табу керек. Түсінікті ма? Жоқ. 330 мынау минус 30 градус қой. Минус 30 кеше менің жоқ, кеше по-моему мистер Дионың графигінде сондай болды, иә? Бір жер мынандай, екінші жер былай үзілген жер болды ғой. Естерінде бар ма? Мистер Дио көрсеткен жоқ қой графигін. Мистер Дионың графигінде ол әдемі көрініп тұрды ғой. Yeah.